Бұл күй атасы Құрманғазының адай күйі. Осындай рухты күйлер Юрийдің репертуарында көптеп кездеседі. Өнерге қатты қызыққан өнерпазды 10 жасында ата-анасы музыкалық мектепке әкеледі. Сол кезде түрлі аспаптардың ішінен орыс баласы қазақтың домбырасын таңдайды. Оның сөзінше қос ішекті домбыраның күмбірі ерекше. Мен музыкалық мектепке барған соң, анда көптеген аспаптар болды, фортепиано, баян. Бірақ мен домбыраны таңдадым, себебі оның дауысы, әуені қатты ұнайды. Қазір таңда мен 50-ге жуық күй білем. Маған қазақ күйшілерінен Құрманғазы Атамовтың күйлері қатты ұнайды. Ал қазіргі таңда Сенкен Жүсіпбековтың күйлері оның ішінде ақшалы. Юрий отбасының тұңғышы, артынан ерген қарындасы Златада қазақ мектебінде оқиды. Ол да өнерден құралақан емес. Ағасы сияқты домбыра, флейт аспаптарында ойнайды. Ал ата-аналары әрдайым олардың өнерлеріне қолдау беріп, шығармашылықтарын шыңдауға үлес қосып келеді. Юрий, мы отдали в школу государственным языком обучение. Біз Юрийді мемлекеттік тілде оқытқан себебіміз ол қазақ бала бақшасына барды. Көп сөздер үйреніп түсіне бастады. Қазақша таза сөйлеген соң біз оны Мәлік Ғабдуллин атындағы мектеп гимназиясына қазақ тілінде білім алуға бердік. Менің ойымша әр бала мемлекеттік тілді білуі керек. 10 жасында ол музыкамен айналысқысы келді. Музыкалық мектепке алып келсем, домбыра курсына іріктеу болып жатыр екен. Юрийдің қызығушылығын байқадым да сол домбыра курсына жаздым. Бұл оның қалауы. Қос шектің құлағын бұрап, күй күмбірлеткен жас өрен көптеген байқауларда топ жарған. Атап айтса, халықаралық Астана мерей, анаға тағзым байқауларында дипломант атанған. Облыстық сайыстардың бірнеше дүркін лауреаты. Юрий осындай шығармашылық байқаулардың бірде біреуін қалт жібермеуге тырысады. Ол болашақта қазақтың киелі домбырасымен әлемдік аренада өнер көрсетем деген ізгі арманын жасырмады. Абзал Азаматұлы, Ермек Махметов, Абай Төлеген, Көкші ақпарат.